Президенттікке кандидат Нұрлан Әуесбаевтың үгіт-насихат жұмыстары қыза түсті. Жалпыұлттық социал-демократиялық партиясы республикалық қоғамдық бірлестігіне президентке кандидат Нұрлан Әуесбаев жиында сайлауалды тұғырнамасының негізгі бағыттарымен таныстырудан бастады. Әр бөліміне жеке-жеке тоқталды. Одан соң қосшылықтар тарапынан кандидатқа бірқатар сұрақ жолданды. Тұрғындар өздерінің толғандырған мәселесіне де тоқталды. Кездесу аяқталған соң ақсақалдар кандидатқа өз батасын берді. Біршама халық жиналды. Бүгін демалыс күніне қарамастан халық келіп отыр. Осы мәселені кандидатпен танысу үшін бағдарлама қандай программалар болуы керектігін айтып кетті. Және де бұл ұтымды кездесу болды, жақсы кездесу болды. Нұрлан Әуесбаев жиын біткесін тұрғындармен жеке қабылда өткізді. Олардың талап арыздарын мұқият тыңдап қағазға түртіп алды. Сондай ақ партияның өңірлердегі штабтарда кандидаттың үгіт насихатын жүргізуге атсалып жатыр. Жоспар бойынша Әуесбаев ертең Ақтөбе облысының тұрғындарымен және еңбек ұжымдарымен кездеседі.